Алматы облысы Бәдібек би ауылында болған жастар арасындағы жаппай төбелестің бұл бейне жазбалары әлеуметтік желіде тарады. Оқиға салдарынан айдың күннің аманда бір жас өспірім қаза тапты. 17 жастағы Мәрлен үйдің екінші ұлы. Қалада колледжде білім алып жүрген ол жазғы демалыста туған жеріне келгенді. Сол бір қайғылы түні өз бетімен шаруа істеп жүрген баланы кенеттен достары шақырады. Сөйтіп бозбала ойда жоқта дәл төбелестің үстінен түсіп оққа ұшты. Қайтыс болып кеткеннің естіген сол жердегі бір балалар көргенде танығанда менің балам екен. Менің ініме звондаған. Інім мені оятып, бала бірдеңе көрініп қалған сияқты деп барсақ, қайтыс болып кеткен бала. Бытыра оқты, мылтық екен. Осы оң жамбасының бәріне 13 жерден ба тиген ғой. Жасөспірімге оқ атқан 20 жастағы азаматтың ата-анасы қаралы шаңыраққа көңіл айтуға келгенімен артынан сес көрсетіп балағаттап кеткен екен. Марқұмның әке-шешесі учаскелік полиция қызметкерлерінің әлі күнге дейін үйлеріне келіп тергеу жүргізбегенін айтып шағымданды. Өйтіп ойламап едік. Баламды біреудің қолынан қаза табады деп. 80-70 бала мына бандит іскенімен келіп отыр ғой олар. Ұйымдасқан топ олар. Аяқ астынан ол болған оқиға емес ол. Аяқ астынан мылтық алып шыққан бала ол аталмайды ол. Мына ісі жылы жабылып қалуына мүмкіндік бере алмаймын мен. Мүмкіндік бере алмаймын. Мен баратын жерге барамын. Бұл оқиғаға қатысы бар 20-дан астам бала анықталды. Оның 9-ы бүгінде аудандық полицияның уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Суық қару ұсталғандардың бірінің әкесіне тиесілі болып шықты. Аталған дерек Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 9-шы тармағы, 2-ші бөлігі 14-ші тармағы және Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 293-ші бабы 3-ші тармағы бойынша аудандық полицияда тіркелді және сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Бүтін бір ауылдың екіге бөлінген жастарының арасында бұған дейін де текетерістер жиі болып тұрған екен. Тек жергілікті тәртіп сақшылары мұны жылы жауып қояды дейді. Ұлынан айырылып қайғыдан қан жұтқан ата-ана бұл жолы ешкімге кешірім бермейміз деп отыр. Барлық кінәлілер әділ жазасын алса екен дейді.